Елбасының жүз нақты қадам бағдарламасында бизнес көшбасшыларын қолдау жалпы кәсіпкерлік саласында біліктілік орта құруға басымдық берілген. Соның ішінде шалғай ауылдарда осы саланы дамыту маңызды. Осы тапсырманы негізге алған бұл индерлік кәсіпкер болашақ кемпингін ашты. Жалпы ауданда мемлекеттік бағдарламалардың нәтижесінде кәсіпкерлік саласы қарқынды даму үстінде. Биылғы жылдың өзінде 12 нысан ел игілігі үшін пайдалануға берілген. Индер ауданда барлығы 1992 шағын және орта бизнес өкілдері тіркелген. Кемпингтің ашылуына жиналғандарды аудан әкімі Серік Арыстан құттықтады. Биылғы жылдың 9 айында мемлекеттен 200 миллионға тарта несие алып, 40-тың ішінде жобалар қаржыландырылды. Ал биылғы жылдың өзінде аудан бойынша 12 нысан осындай пайдалануға берілді. Міне бүгін пайдалануға берілгелі отырған 13-ші нысан. Мен ойлаймын, бұндай нысандардың елге пайдалануға берілуі бұл елдің ырысы, елдің байлығы. Бірінші кезекте бұл жерлерде біздің жұмысқа тұратын азаматтарымыз, жұмыссыз азаматтарымыз жұмысқа тартылады. Екінші кезекте бұл жерде халыққа қажетті мынау ұсыныстар, қажетті қызметтер ұсынылады. Кемпингте 15 адамға арналған қонақ үй, 40 орындық дәмхана мен мейрамхана бар. Болашақта көлік жөндеу орталығы, монша, балалар ойнайтын алаңдар салынып, қосымша 10 адам жұмыспен қамтылмақ.